Бүгін Тараз қаласында ұлт рухының ұясы ауыл ана атты ауыл әйелдерінің Жамбыл облысы бойынша бірінші форум өтуде. Аталмыш форумға облысымыздың барлық аудандарынан 150-ге жуық ауыл әйелдері қатысуда. Бүгінгі форумда ауыл халықтық демократиялық патриоттық партиясының Жамбыл облысы өңірлік филиалы мен Жамбыл облысы ішкі саясат басқармасы ұйымдастырып отыр. Форум гендерлік теңдік ұстанымын айқындауды, ауыл әйелдерінің проблемалары төңірегінде әйелдер қауымдастығын біріктіруді, ауыл әйелдерінің саяси көшбасшылығы мен мансаптық ілгерілеуіне серпін беруді, әйелдер мен балалардың әлеуметтік мәселелерін, қазіргі заман отбасы институтының мәселелерін талқылауды, белсенді жұмыс жасауды мақсат етеді. Бұл шараның мақсаты ауыл әйелінің бейнесі арқылы жалпы ауыл әйелінің бүкіл мәселелерін көтеру. Қазір өздеріңіз білесіздер, зорлық-зомбылық мәселесі қандай өте актуалды болып тұрғаны. Барлық өңірлерге қарайтын болсақ, шыны керек, Жамбыл облысында біздің әйелдеріміз өте белсенді, өте білімді. Бүгінгі мына іс-шараны да біздің Жамбыл облысының филиалы бірінші болып өткізуде. Бүгінгі форумда ауылдық жерлердегі әйелдер мен балаларға қатысты зорлық-зомбылық фактілерін, сондай-ақ мәдени адамгершілік даму мәселелерін ерекше бақылауға алу, халықтың осал топтарына жататын әйелдер қауымын әлеуметтік қорғау және қолдауды қамтамасыз ету, ауыл әйелдерінің әлеуметтік және отбасылық кәсіпкерлікке қатысуын кеңейту сынды маңызды мәселелер талқыланды. Меркі ауданынан бүгінгі форумға арнайы келген кәсіпкер Әлия Нәметқазықызы 20-ға жуық ауыл әйелін жұмыспен қамтып отырмын дейді. Енді мен бұл әйелдерменен жұмысты бір 20 жылдың төңірегінде істеп келе жатыр десем өтірік айтпаймын. Себебі әрине әйел ана, ол отбасының біріктірушісі, тәрбиелеушісі. Ал енді қыз балаларды қазіргі таңда әйел затын мектептен бастап тәрбиелеуіміз керек. Балабақшадан тәрбиелеуіміз керек. Туылғаннан бастап тәрбиелеуіміз керек. Ең ақырайы ана 9 ай құрсағында көтеріп жүрген ананың өзіне тәрбие болу керек. Мен солай айтам. Ауыл әйелдері форумы жоғары деңгейде өтті. Тараз төрінде өтіп жатқан мұндай форумның әйел қыздар қауымына берер пайдасы мен мүмкіндігі мол дейді жиналғандар. Наргиза Төреқұл, Нұрқадыр Үрімхан, Әлімжан Ақпаев, 77 News.